сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Әлемдік аренаға шығып, туымызды желбіретіп жүрген спортшыларымыз қаншама. Елімізді әлемге танытып, қазақ елінің рухын асқақтатқан жас ұландарымыздың саны күннен күні артуда. Соның бірі осы 2024 жылы тамыз айында сіздер каратэ кенкушинкайдан Сауд Арабияның астанасы Риад қаласында өткен Азия чемпионатында Қазақстанның атынан шығып 2 алтын, 1 күміс әкеліп отырсыздар, иә? Жақсы. Енді сол жұлдыздарымызбен таныстырсақ, бұл Хамид Фалинор, иә? Одан кейін Серікұлы Нұр, Құралбек Әмір, енді өздеріңізді толығырақ таныстырып өтсеңіздер, қай сыныпта оқисыздар, отбасыларыңыз туралы, иә, жеке-жеке тоқталып өтсеңіздер. Менің атым Құралбек Әмір, мен 15 жастамын. Осы Құралдың мектепте оқимын, 9-шы сыныпта. Өзім отбасымда 5 бала, мен 2-ші баласымын. 2 қарындасым бар, 1 бауырым, 1 ағам. Спортпен айналысатын сіз ғана, иә, бұнда? Ағам бар. Ағаңыз да айналысады. Жақсы, сізбен? Мен Хамид Фанинор, жасым 13-те. Мен отбасымызда 4 баламыз, 1 бауырым, 1 қарындасым, 1 апайым. Мен ортаңғы баламын. Спортпен мен ғана айналысам. Сіз ғана айналысыз, иә? Жақсы, тамаша. Менің атым Серікұлы Нұр. Мен 46-шы мектепте оқимын, 8-ші айын 1 класы. Сіздер бастамасын бастап беріп отырсыздар ғой, ары қарай да сіздерден кейінгілерді жалғастыратын шығар, сіздердің жетістіктеріңізді көріп едім. Жақсы. Сіздер осы спортта жүргендеріңізге қанша уақыт болды? 7 жыл болды. 7 жыл айналысасыз, иә? Өте тамаша. 9 жыл. 9 жыл. 8 жыл. 8 жыл. Сонда балабақша кезінен бастап сіздерді беріп тастаған ба? Осы спортқа, иә? Осы бір жерде ғана жүрсіздер. Жақсы. Енді дәл осы спортты таңдауға не себеп болды? Мен мектеп оқып жүргенде досым каратэмен айналысқан. Сосын айтты, ол бірге каратэ барайық. Сол кезден бастап бардым. Сосын маған ұнады. Сосын солай жалғастырдым. Мен басында таэквондоға барғанмын. Таэквондо ұнамағаннан кейін каратэға келген. Каратэ кішкене ұнады маған. Сосын ары қарай жалғаса беріп тренировкам. Сен кішкентай кезімде спортпен айналысқым келген. Сосын әкем айтқанда, әкем қандай спортқа барғың келеді дегенде, мен мектепте жазылып тұрған немелерді көріп каратэға барғым келеді деп каратэға айналыстым. Сол сіздердің бақтарыңызды ашып жатыр деп санаймыз, иә? Таңдауларыңыз өте жақсы. Арабия еліне іссапарларыңызда қандай да бір қызықты, не болмаса есте қаларлықтай оқиға болған шығар, иә? Енді алыс сапарға бардыңыздар. Сол туралы біреулеріңіз айтып өтсеңіздер, қандай да қызықты жағдайды. Болған аэропортта. Аэропортта? Немен, макивара деген нәрсе бар, перетін нәрсе. Соны Нұр қалдыр келген ғой, соны. Сіз қайтан сол жаққа барып алу керек болды. Негізі бір жерге барған кезде сөйтіп абыр-сабырмен болады, бірақ нәтижесі қандай болды? Біз үшін жақсы болды, иә? Жақсы. Енді сіздер енді осы Аравия еліне барып, бөлек мемлекетте, бөтен мемлекетте сондай бір үлкен дәрежеге жетіп жатырсыздар. Сол кездегі қуанышты сәттеріңізді видеороликтен де көріп, біз де көріп қуандық, сіздердің қуанғандарыңызды сезіне алдық десек те болады, өте тамаша. Енді сол жеңістеріңізді ең бірінші кіммен бөліскілеріңіз келді? Дәл сол қуанған сәтте, сол аренада тұрған кезде. Мен өзім 2-ші орналғаныма қуандым. Сол қуанғанымды бірінші отбасыма айттым. Отбасым да қуанды. Бауырларым бәріне айттым. Оларды қуанып қалып. Оның білуімше осы сіздерге медальмен қатар кубок та берілген. Бұл кубок Қазақстан Республикасына табыс етілген екен негізі, иә? Жалпы Қазақстан Республикасына мемлекеттік, әлемдік болғандықтан. Бірақ бұл бізде шығыс Қазақстанда сақталып, біздің қолымызға беріліпті. Оған қандай себеп? Себебі қалған неме қалалар, олар аз медаль алды, бір екінші ой, екінші орын. Ал біз 5-ші орын алдық, 3-ші, 2-ші орын алдық. Яғни жеңіс жағынан, санынан біздің шығыс Қазақстанда көбірек болып тұрғандықтан кубокты бізге табыс етті, иә? Өте тамаша. Енді өздеріңіз сияқты жандарыңызда жүрген достарыңызға, өздеріңіздің кішкентайларға қандай жасөспірімдерге, мысалы қазақтың ұл қыздарына не айтқыларыңыз келеді? Спортпен айналыс керек, спортпен шынығады дегендей.
мықты боласыздар, ене көп жетістікке жетесіздер, еңбек етесіздер. Денеңіздер шыныға. Біздің мектебімізден чемпиондар шығып жатқанына қуаныштымыз. Енді сіздерге алдағы уақытта да осындай биік дәрежеге жетіп, олимпиадада Қазақстанның көк туын желбіретулеріңізді тілейміз. Рахмет сіздерге. Рахмет.